Бір дәрігердің баяндаған хикаясы. Кабинетіме тексерілу үшін шамамен 60 жастағы жасы үлкен апа мен 30 жастағы жігіт кіріп келді. Жігіттің кемпірге болған өте жылы қарым-қатынасы менің назарымды тартты. Өйткені ол кемпірдің қолын ұстап және үстіндегі жамылғышын түзетіп қояды. Қолымен тамақ пен су берді. Кемпірдің жағдайын сұрап, қажетті қағаздарын алып келуді айтқанымнан соң, жігіттен кемпірдің сана сезімі туралы сұрадым. Себебі кемпірдің әрекеттері, берген жауаптары бір түрлі еді. Еркек былай деп жауап берді: ол туылғаннан бері осылай. Сана сезімі жетілмей қалып қойған. Таңданып, оны кім бағады деп сұрадым. Жігіт: мен, деді. Солай ма? Оның киімдері мен денесін кім таза ұстайды, дедім. Оны моншаға мен алып кіріп, киімдерін іліп қоямын. Сосын шомылып болғанша күтіп тұрамын. Кір киімдерін жуып беремін және қалған киімдерін сатып беремін, деп жауап берді жігіт. Неге олай қарайтын бір қызметші әйел алмайсың, дедім. Ол өйткені байғұс анам балаларға ұқсап арыз айтуды білмейді. Сол үшін қызметшінің анама зәбір көрсетіп, көңілін ауыртуынан қорқамын. Сіз үйленгенбісіз? Иә, альхамдулиллах. Перзенттерің де бар. Олай болса, анаңызға жұбайыңыз қарайды екен ғой. Ол да қолынан келгенше қамқорлық танытады. Тамағын пісіріп, ішкі жіп сегізеді. Анама жәрдем беру үшін әйеліме қызметші әйелде жалдағанмын. Бірақ мен өзім анаммен тамақтануды жақсы көремін. Себебі оның қант диабеті бар. Оның сөздерін естіп, таң қалып және көзімнің жастарын әрең ұстап тұрдым. Сол кезде кемпірдің қолындағы тырнақтарын алынғанын да байқап қалдым. Және оның тырнақтарын кім алады, дедім. Дәрігер ханым, оның тырнақтарын өзім аламын. Өзі тырнақ алуды білмейді, деп жауап берді ұлы. Кемпір ұлына қарап: маған қашан картоп сатып аласың, деп қалды. Қазір, анашым, өзіңді дүкенге алып барамын, деді ұлы. Ана сол кезде балаша қуанып: қазір барамыз, деп жіберді. Ұлы маған қарап: анамның мұндай қуанышы кенже ұлының қуанышынан да абзал көремін, деді сүйсініп. Мен қатты әсерленгенімді сездірмеу үшін оның медициналық карточкасын парақтай бастадым. Сосын оның сізден басқа жақыны бар ма, деп сұрадым. Мен оның жалғыз ұлымын. Өйткені әкем үйленгеннен соң бір ай өтіп анаммен ажырасып кеткен, деп жауап берді. Олай болса, сізді әкеңіз тәрбиелеген болар? Жоқ, маған және анама нағашы әжем қараған, және мен 10 жасқа толғанымда ол кісі дүние салған. Алла оны рақымына алсын. Сіз ауырған кездеріңізде анаңыз қараған ба? Оның сізге бір рет болса да аналық мейірімін беріп қараған кезі болды ма? Басқаша айтсақ, қуанышыңыз бен қайғыңызға ортақ болды ма? Жоқ, дәрігер ханым. Сол 10 жасымнан бері білетінім, анам осындай ақылы азайып, мүгедек. Сол кезден бастап мен оның қолы мен аяғы болдым. Басына бірер пәлекет келмесін деп қорқамын. Мен ары қарай оларға дәрілер тізімін жазып, қалай қолданатындарын түсіндірдім. Ұлы анасының қолынан ұстады да: міне енді
дүкенге барамыз деді. Кемпір, Меккеге бармаймыз ба деді. Таңдандым және оны Меккеге қалай алып барасыз дедім. Ұшақпен деді. Расымен алып барасыз ба? Әрине. Анаңыз умра жасамаса да болады ғой. Неге оны умраға алып барып өзіңізді қинайсыз? Бәлкім умраға алып барсам, анам сүйінер. Бұл мен үшін әлемдердің раббысы болған Алланың құзырында жалғыз қалған умраның сауаптырақ болмақ. Олар кабинетінен шығып кетті. Есікті жаптым да медбикеге алдым да ешкімді кіргізбеуін ескерттім. Ішімнен келген көз жасын тия алмадым. Өзіме өзім бұлай деп сыбырладым. Бұл кемпір ұлына жүкті болып, туғаннан басқа аналық қызметінде қылмапты. Не тәрбие бермеген, не түндері ұйқысыз бесіктерге бетпеген, қайғы мұнына да ортақ болмаған. Оның қамын ойлап, келешегі үшін де басын ауыртпаған. Бірақ ұлдағы мейірім мен қамқорлықты қара. Кәне айтшы, ақыл есі жайында болған аналарымызға мына жігіттің ақылы кемшімдеу қара. Анасына қылған жақсылығына қуылдамыз ба? Аллам, ата-анамызға қамқор болуымыз үшін бізге жәрдем бер. Олар бізге сәби күнімізде қалай қамқор болған болса, сен де оларға қамқор бол. Ата-анаңыз бен бауырларыңызға жанашыр болыңыздар, достар. Әңгіменің соңы. Авторы Ерболсын Батырбекұлы.